Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Арнамызға қош келдіңіз. Бүгінгі тақырып әр адамның жүрегіне керек насихат. Миыңды негативпен емес, үмітпен толтыр. Қазіргі заманда адамның ең көп шаршайтын жері денесі емес, ойы. Көп адам күліп жүргенімен ішінде үнсіз күрес болып жатады. Біреу отбасынан шаршаған, біреу жоқшылықтан қажыған, біреу адамдардың ауыр сөзінен сынып қалған, ал енді біреу өз өмірінен мән таппай жүрген шығар. Бірақ қандай жағдайда болсаң да, бір нәрсені ұмытпа. Алла сені ешқашан жалғыз қалдырмайды. Кейде біз миымызды негативке толтырып аламыз. Менің қолымнан ештеңе келмейді, мен бақытты болмаймын, мені ешкім түсінбейді, өмірім өзгермейді, осындай ойлар адамның жүрегін ауырлатады. Көңілін түсіреді. Тіпті намазға, дұғаға деген ынтасын да азайтады. Шайтан адамның үмітін сындырғысы келеді. Өйткені үміті бар адам қайта тұра алады. Ал үмітсіз адам өз-өзін іштей жей береді. Сол үшін жүрегіне қараңғылық емес, жарық сөздерді кіргіз. Алла тағала Құранда Алланың рахымынан үміт үзбеңдер дейді. Бұл әр мұсылманға берілген үлкен жұбаныш. Сен қанша қиналсаң да, Алланың мейірімі бәрінен үлкен. Мүмкін дәл қазір сенің өмірің қиын шығар, үйіңде тыныштық жоқ шығар, жаныңды түсінетін адам таппай жүрген шығарсың, тіпті түнде ешкімге білдірмей жылайтын шығарсың, бірақ сенің көз жасыңды Алла көреді. Сенің үнсіз дұғаңды Алла естиді. Кей адамдар, неге менің өмірім осындай? дейді. Бірақ кейде қиындық жазалау емес. Қиындық адамды Аллаға жақындататын жол. Адам бәрі жақсы кезде дұғаны азайтып алады. Ал қиналғанда жүрегімен жалбарынады. Сондықтан әр сынақтың артында хикмет бар. Бір есік жабылса, Алла басқа есікті ашады. Бір адам кетсе, орнына жақсысын жібереді. Бір арманың орындалмаса, мүмкін ол сен үшін қайырсыз болған шығар. Біз бәрін бірден түсінбейміз. Бірақ уақыт өте келе, сол кезде Алла мені сақтап қалыпты деп түсінетін сәттер болады. Негатив ойлардан қалай арылуға болады? Біріншіден, тіліңді жақсы сөзге үйрет. Өзіңе қарғыс айтпа. Мен бақытсызбын деп айта берме. Сөздің қуаты бар. Екіншіден, өзіңді өзгемен салыстырма. Әр адамның тағдыры бөлек. Біреу бай болып сыналады, біреу кедей болып сыналады. Біреу денсаулықпен, біреу сабырмен сыналады. Сен тек өз жолыңмен жүр. Үшіншіден, Құран тыңда. Құран жүректі тыныштандырады. Адам түсінбесе де, жүрегі жеңілдеп қалады. Төртіншіден, дұға жаса. Дұға әлсіз адамның күші. Адамдардан емес, Алладан сұра. Түнде жылап тұрып жасалған дұға бос кетпейді. Бәлкім сен, мен көп қателестім дейтін шығарсың. Бірақ Алла кешіруші. Адам қанша күнә жасаса да, тәубе есігі жабылмаған. Кейде адам өзін ешкімге керек емес сезінеді. Бірақ Алла сені жаратты. Демек сен бекер өмір сүріп жүрген жоқсың. Сенің өміріңнің мәні бар. Сенің жүрегіңнің де шипасы бар. Тек өзіңді негативке тұншықтырма. Қазіргі уақытта әлеуметтік желі де адамға қатты әсер етеді. Біреудің бақытын көріп, өз өміріңді жек көріп кетуің мүмкін. Бірақ экрандағының бәрі шынайы емес. Кей адам күліп видео салады, бірақ іштей жылап жүреді. Кей адам бай көрінеді, бірақ жүрегі тыныш емес. Нағыз бақыт жүрек тыныштығы. Ал жүрек тыныштығы тек Алланы еске алғанда келеді. Сол үшін миыңды жаман оймен емес, үмітпен толтыр. Әр таңы жаңа мүмкіндік. Әр қиындық уақытша. Әр көз жасының артында қуаныш бар. Мүмкін бүгін сен жылап жатқан шығарсың, бірақ ертең дәл осы күндеріңді еске алып күлетін сәт келеді. Алла ешкімге көтере алмайтын жүк бермейді. Сен әлсіз емессің. Сен шаршаған шығарсың. Сәл сынған шығарсың. Бірақ біттің деген сөз емес. Өмір жалғасады. Үміт те жалғасады. Өзіңді жоғалтпа. Жүрегіңді қараңғылыққа берме. Есіңде болсын. Үміт иманның белгісі. Сабыр мықтылықтың белгісі. Дұға мүміннің қаруы. Сондықтан бүгіннен бастап өзіңе уәде бер. Мен негативке берілмеймін. Мен Алладан үмітімді үзбеймін.
Мен бәрі жақсы болатынына сенемін. Себебі Алла бәрін көріп тұр. Егер осы насихат жүрегіңе жетсе, арнамызға тіркеліп пікір қалдырыңыз. Алла баршаңызға жүрек тыныштығын, сабыр және бақыт нәсіп етсін.